Ауылдық учаскелік инспектор жерілті тұрғынның 17 бас жылқысын табуға көмектесті. Оқиға Ырғыз ауданы Жанспей ауылында болған. Нақтыласақ, 18-ші желтоқсанда 52 жастағы ауыл тұрғынының еркін жайылымнан жылқылары жоғалып кеткен. Мал иесі жылқысын алдымен өз іздеген. Алайда бұл әрекетінен түк нәтиже шықпаған соң тәртіп сақшыларының көмегіне жүгінген. Қолайсыз ауа райына жағдайына қарамастан үздіксіз жүргізілген іздестіру іс-шаралары нәтижесінде бір аптадан кейін ауыл тұрғынының жоғалған малдары Шалқар ауданының аумағында лақ қырылған аумағында еркін жайылымнан жайылып жүрген жерінен табылды. Учаскелік инспектор малдың иесімен бірге жылқыларды ауылына айдап алып келген көмектесіп қылмыстың құрамы болмағандықтан осы қылмыстық іс қысқарылды.